Былтыр Еуроодақ елдерінен саяси баспана сұрағандардың саны күрт азайған. Сөйтіп 2016 жылмен салыстырғанда бұл көрсеткіш 43%-ға қысқарған екен. Сарапшылардың айтуынша, мұның бәрі Еуроодақтың көші-қон саясаты мен шекарадағы бақылауды күшейту бойынша соңғы уақытта қабылданған шаралардың тиімділігін көрсетеді. Ресми мәлімет бойынша ең көп сауал бұрынғысынша Сирия азаматтарынан кеп түскен. Одан кейін Ирак, Ауғанстан мен Нигерия тұр. Мамандар сондай-ақ былтыр 2016 жылмен салыстырған Венесуэлықтардың қатарынан саяси баспана сұрағандар санының артқанын да айтады.